Шымкентте дәріхана иелері еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің дәрі бағасын арзандату туралы қаулысына қарсы шықты. Медициналық препараттарды сатумен айналысатын мекеме мамандарының айтуынша, 337-ші қаулы кәсіпкерлерді табысынан айырып, банкротқа ұшыратады. Осылай деген қарсылық танытқан тарап пікірін Мақсұт Айтжанов тыңдап қайтқан болады. Негізінде аталған қарар қабылданардан алды министрлік COVID-ке қатысты 17 түрлі дәрінің бағасын арзандатамыз деп ескерткен. Алайда қаулы шыққанда тізімге өзге де дәрілердің атауы еніп кеткен көрінеді. Мәселен, бағасы төмендеуі тиіс препараттар арасында тері ауруларына қатысты дәрілер мен көзге тамызатын сұйықтықтар да бар. Оның көбісі елімізге шеттен тасымалданады. Сондықтан оның бағасын арзандату қиын. Мысалы, Далгит деген крем, Мегацеф деген порошок бар. Сосын жаға Клексан дейміз, жазда осы Клександы көп адамдар іздеген ғой. Оларды қазір несін жаға бағасын төмен түсірсек, онда олар біздің нарығымыздан бүгін ақ кетеді. Неге десеңіз, дәріханаларға оны сатуы оңай емес. Айтып өтейік, Шымкентте 600-дей аптека мен 87 дәрі сақтайтын қойма бар. Олардың барлығы бағаны төмендету туралы тапсырманың тым кеш берілгенін айтуда. Өйткені бүгінде вирустық инфекцияның 3-ші толқынына дайындық ретінде барлық аптекалар өз қорларын 3-4 айлық дәрі-дәрмекпен толтырған. Ал енді ол тауарларды арзан бағамен саудалау қисынсыз дейді. Неге десеңіз, көтерме сауда бағасы 30%-ке төмендетіндер дейді. Жалпы жаңағы сату бағасын 37% деген жағы көрсеткішті көрсетіп атыр бізге. Шетелден жасап келе жатқан өндірістер, олар уже бүгін телефонмен хабарласқанда, олар да айтып атыр, бұндай төмен бағамен біздер Қазақстанға жасай алмаймыз. Бұл қарсылық бүгінде денсаулық сақтау министрлігіне жолданған, алдағы уақытта тұтынушылар мен кәсіпкерлерге де тиімді шешім қабылданады деген үміт басым. Мақсұт Жарылқасын, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.